серікке ырзамыз, өйткені Аружанға ешқандай реніш жоқ деп жағдайды өзі түсініп, абыроймен кетті ғой. Бірақ енді Аружанның қазір басы бос, сондықтан егер танылып алмай жүрсеңіз, эфир керек болса, бірнеше уақыт эфирге шығып, өзіңізді көрсеткіңіз келсе, онда үш-бір-болайық.кз нақты Аружанды таңдау керек. Өйткені енді Аружаннан басқа ешкім мына жерде тегін эфир таратпайды деп ойлаймын, иә? Бар ма ондайлар? Сонымен Аружан енді сондай қайырымдылықпен айналсам дейсің ғой, тегін эфир таратам дейсің. Сотқа дейін бір қатысушылардан бір моральный бір давка болды ғой, сонымен моральный бір сынып жүрдім да өзім. Содан жаңағы не айтқанымды өзім білмей қалдым. Ішімдегіні айта салдым дейсің. Жоқ, ішімдегісін айтты, ол рас. Аружан, енді айтқан сөзің болды, атылған оқ болды, енді ол сөзіңнен қайтпа, расымен де сондай мақсатпен жүрген болатынсың. Иә, оның дұрыс емес, қателік болды, келесі жолы бұндайды қайталама, құрметті көрермен. Шах мырзаның айтқаны сарказм болды. Шын мәнінде, эфир керек болса, Аружанды шын мәнінде ұнатсаңыз, мен осы қыздың мінезін баса аламын. Өзіңізді мұсадан әдемімін деп санасаңыз. Иә. Шах мырза, сондай болса. Мына жерде қыздар жаңа термин ойлап тапты жаңағы жарнамада, Мұса образные парни деген. Сондықтан енді Мұсадан әдемімін деп санасаңыз, онда Аружан құшағын айқара ашып қарсы алуға дайын. Бірақ жарайды енді, Аружанмен бөлек сөйлесеміз, және оған кішкене эфирлік уақыт жетпей тұр, өйткені кезекте Сафин Данияр бар. Келе ғой. Сөйтіп, Данияр, ұшол ұпал ашынылсы кепсіз. Дәл өзі, иә, ассаляму алейкум баршаларыңызға. Қалдарыңыз қалай? Ақырындап жүріп жатқан қолға не болды? Жаттығуда кішкене ауырта алдым. Бұрынғы жарақаттар ғой. Шах мырза, кешіріңіз жан жерде, Мұса сөйлемей қалсам, ауырып қаламын деген бар. Жаңа енді мына жерде халқына да ойтасақ қойды да, келген үміткердің бәріне жабысып жүрсің ғой деген сияқты. Аружан тарапынан кәдімгі ашуланып, по факту деген әңгімелер болды да. И сіз айттыңыз, мына жердегі Аидаға да сен әдемісің деп айттың дедіңіз, иә? Шын мәнінде мен жамандығы бар. Иә. Дұрыс. Мен жігітпін ғой деген нәрсені мойындауым керек. Әдемі қыз, әдемі қыз. Жақсы жақсы көремін деп айт. Мен айтқам, Аидаға үміткер болуға бола ма деген кезде сіз жоқ дедіңіз, иә? Маған Аида ұнайды негізі. Ол әнші, жалпы композитор. Аидаға үміткер болғың келді ма не? Мен сондай мен ұсыныспен Камила ханнан ақыл сұрағам. Осындай бола ма деген кезде как раз менде үміткер жоқ. Одан кейінгі мәселе Аружан. Біз неге жоқ дедік? Өйткені Аидамен ақылдаспай сыртынан тонды қалай пішеміз. Енді сондықтан жоқ қой. Мүмкін Аиданың күйеуі бар шығар, жігіті бар шығар. Сен қайдан білесің? И мен Айдан өзіне де жақындап барып айтқам. Осындай деп ол әңгіме болған. Ой, бұл Аида енді қорғаштауға тырысып едім, ана жасыл микрофонды апарып берші Аружан. Мына жерде енді әңгімеге араластыру керек болып отыр енді. Амалсыз. Сондықтан енді сонымен Аида қатысушымыз сізге үміткер болғысы келіп отыр екен. Нақты Мұса деген қатысушы сізге үміткер болғысы келеді екен. Жалпы сіз үміткер қабылдайсыз ба өзіңіз? Жоқ, қабылдамаймын. Мүлдем неге? Не себепті? Бұл жауапты мен үшін емес, ел үшін беріңізші. Қатысқым келмейді, өзімнің жеке өмірімді жарыққа шығарғым келмейді. Енді не істейміз? Енді үміткер күтеміз. Себебі мен бұл жауапты Шах мырза. Өй, өзің ғой тауық махаббат деген. Жоқ, жоқ, жоқ. Шах мырза, мына жерде бар ғой, сіздер әлі толық түсінген жоқсыздар. И мазаққа кетіп жатсыздар да? Алла разы болсын, рахмет. Рахмет. Ана қара күліп жатқан, бұл қарашы. Бибиден жарайсыздар. Жоқ, анау, тауық махаббат деп өзің шығардың, енді жақсы көрем, ұнайып деп айттың да, үміткер күтем дедің. Бір минут ауызың жарып тұрасыз, бір минут. Бір минут, қараш, сендер қазір әлі түсінген жоқсыңдар, бер жағын ғана қаратындар. Мен бұл жауапты сол кезде білгем, сол кезде айтқам мен. Осындай, бұл әнне хабары бар, жалпы табиғатымыз жақын. Мен сол кезде хабарым, сендер қазір мен типі аблон болып деді, өй, деп атсы. Жоқ, енді ұнайды демес, ұнаттым, ұнап еді деп айтсайш. Тыңдасайшы енді, мен доказда біткен жоқпын ғой. Ей, сен бітірем дегенше. Сендер күліп уже өздерің қандай екенін білдіріп тұрсаңдар. Екінші мәселе тағы да. Бұл енді жарайды. Бір күлдіңіздер, хорошо. Екінші мәселе келген үміткердің бәріне жапсасын деп жатыр да, бұл факт деп жатыр. Өткенде сторисқа Талғаттың үміткері болды ғой. Сол кезде мен барып сұрағам. Потому что ол маған ұнады. Ол кейін болған әңгіме, ол кейін. Маған үйлену керек. Сосын мынандай болды.
Танысты тоқтайма, тоқтамайма деп сұрадым мен одан. Жоқ, осындай жақ. Тыныш, айтайыншы тақанса, өтіш, айналайында. Ешкімге рұқсат жоқ, мысалға. Аң-қаң етпей, айтшы құр-құр. Соны мен? Танысты тоқтайма деп. Сосын Талғатты өзінен сұрадым. Бауырым, не отыр? Бәрі жақсы ма? Танысты тоқтайма деп. Сол кезде мен сұрап атқан кезде, мен сторисқа түсіріп алдым. Мен екеуінен де сұрадым, жеке-жеке. Енді мен жігіт ретінде оны дайректке жеке жазып, мен анда артынан жазатын болсам, онда мен 200-лік болып келеді, дұрыс па? Мен ер азамат ретінде осы жерде айттым келіп, барын мойындап отырмын. Екіншіден, жаңа келген қыз, ол шардыранқы, ол құлшығаш менің жақын білетін, мен желесім болып шықты. Омен барып таңыстым, сөйлесім, осындай ма деп сұрадым. Оның бәрін налар көріп олады да, сен әрбір келген үміткерге жаңағыдай жабысасында жүресің дейді. Өз үміткеріңді қабылдауға дайынсың ба жалпы? Мен үміткерім күтіп отқан жоқпын ба, Шақ мырза? Жаңа Камила хан тілге тиек етіп айтты, сен Аидаға да әдемі деп айттың ғой деген сияқты халыққа не лақтырып қойды да, мен оны Камила ханнан сұрадым, өзінен барып та сұрағым, оның жауабын білемін мен оны сенше, екеуміздің жалпы. Оны менің айтқан себебім мынау ғой енді, жігіттер, сіздер жүресіздер ғой, ана қызды, әдемі қызды көрсеңіздер, әдемі деп айтасыздар. Неге Аружанның құқығы жоқ, әдемі ер азаматты көрген кезде, әдемі деп айтуға деген? Соны мен, Аружанның айтқаны, Мұсадан да әдемі деп айтты дейді ма? Жарайды енді, тақырыбымыз. Соны мен, Мұса үміткер күтеді екен, бірақ ұнатып жүрген қызға, жаңа ұнатқан қызына бірден барып бетіне айтады екен. Сонда мінезі бар екен, дұрыс ба? Бірден барып бетіне айтасың, ұнатып қалсаң, жоқ десе, жарайды деп арғара үміткер кездесу болып жатыр ма? Мөлдірдің қалы қалай? Мөлдірдің қалы керемет. Өкінішке орай кездесу болған жоқ бізде. А? Иә. Мөлдір біраз уақыт күтіп қалды ғой деймін. Шақырайық ортаға. Келіңіз, Мөлдір! Кездесу болмапты, Мөлбір. Салматсыз ба? Қалыңыз қалай, денсаулығыңыз жақсы ма? Өздеріңізде. Керемет, керемет. Киім үлгіңіз жарасып тұр. Сонымен Данияр айтады, кездесу болмады дейді. Оның себеп болды ма? Прости, айтсыздым, болмады. Болады ма? Болады, болады. Мен түсінем таныстық үстінде екенімізді. Жұбы емес біз әлі. Бірақ мен өзіме кейбір Даниярдың сәрекеттерін позволить не могу. Сондықтан таныстықты тоқтатқым келеді. Бірден? Бірден. Бірден. Қандай әрекеттерін қабылдай алмадыңыз? Бәріңіз көрген шығарсыздар, маған да жер батыр. Кешегі туған күннің мәселесі бойынша ма? Негізі сол ботаның туған күндерінен видеоларды көріп өзіме де ішіме әй деп қалған едім, тиіп бір Мөлдірдің көңіліне тиіп қалмас па екен деп. Өзіңіз айта кетіңіз енді, халыққа түсінікті болу үшін. Ол қызғанғандықтан емес. Мен ойламаймын, что маған бір не болады деп. Екеуміз екі түрлі адамбыз, әр адам өзіне индивидуальный, да? Ол қызғанғаннан емес ол. Ол Даниярдың отношениясынан. Ол түсінді ғой, что мен көретінді. Он не подумал, что мне будет обидно деген сияқты, или мне неприятно это видеть, что мне отправят оның бәрін полностью, да? Мен жоғалтып аламын деп қорыққан жоқ қой, оның бәрін сеп жатқан кезде. Сол задевать етіп кетті де, и мен өзімнің екінші жарымнан немесе жұбымнан ондай отношенияны позволить не могу. Сыйластық болған жоқ дейсіз ғой? Қайтсы болады. Ол өзі біледі ғой, әркім өзі біледі не істесе де. Жоқ, енді Мөлдірдің айтып отырғанының жаны бар бір шетінен, өйткені айтады ғой енді, егер сезім болса, егер сол қызға құштар болып тұрсаң, ынталы болып тұрсаң, дегенменен әр қадамыңды ойланып басасың ғой, және де ол ренжіп қалмай ма, көрсе не болады, жалпы бір тек қана өз емес, оның құрбылары, туыстары, ата-аналары көреді ғой, олар не ойлап қалады деген сияқты ой болады ғой. Ал егер Даниярда ол болмаса, бұл реніш емес. Даниярда ол болмаса, демек Даниярдың бойында ондай сезім жоқ деген сөз. Демек жігіттің бойында ондай маған деген ынта болмаса, онда маған да ынталанып қажет жоқ деген дұрыс түсініп отырмын ғой. Сыйластық. Сыйластық. Например, мен өзіме сондай затты допускать етсем, ол өте ұят болатын еді, да? Тембіл қыз боласы дегендей. Мен біреуге қастисіп, или задевать етіп кетейін деген мағынада айтатқан жоқ, мен толықтай түсіндіріп айтып жатырмын жай. Қалай бар солай? Иә, біздің жобада тек қана қатысушының емес, сонымен қатар үміткердің де талғамы, өзінің ұстанымдары, және өзінің бір принцип критерийлері болады.
Сондықтан Мөлдірдің айтып отырған түсініп отырмын, бірақ бота түсінбейді. Я, Мөлдір ханым, ол менің, Мөлдір, менің туған күнімде болған мәселе ғой енді, сол себеп айта кетейін. Бір енді, кішкентай қыз емесіз ғой, үлкен бәрін түсінесіз, я, барлығын сараптап айтып отырған шығарсыз осының бәрін, ой елегіне өткізіп деген сияқты. Сезімдеріңіз суып қалса немесе бір, сонда болса солай айтыңыз, бірақ деген мынау бір жала жабу сияқты болып тұр. Себебі мен ол жерде болдым, мына жерде туған күнде болған қатысушылар бәріміз бір ауыздан айтайық, олай емес екендігін. Бәріміз мына жерде көріп отырмыз. Бота? Жоқ, шынымен жоқ. Реально? Бота? Реально. Мен бағана қалжың ретінде айттым. Мен бұл туралы сенімен бағдарламаға дейін сөйлескен едім ғой. Я, мен өгізде қалжың ретінде я деп айтқан болатын, бірақ шын... Жоқ, шынымен де... Я, ұнады деген сияқты, я, ол менің құрбым, Даниярға ұнады деген сияқты мәселе болады. Бірақ ол менің құрбымды Данияр оның алдында да көрген. Біз кенженің үйінде көріскен олар деген. Сол кезде менің құрбыма да Данияр ұнаған, бірақ деген... Сосын айтып, келбеті ғана ұнайды деген сияқты әңгіме болды. Бірақ деген ол жерде Данияр қырындап, немесе ондай мәселе, артық кеткен мәселе болған жоқ. А болды деп ешкім айтып тұрған жоқ? Жоқ, Мөлдір ханым солай болды деп ойлап жатыр. Мен айтып жатқан жоқпын. Түсінбедіңіз де мен айтқанымды. Түсінбеді ғой. Мен ешкімді задевать етіп жатқан жоқпын. Мен өзіме конкурент деп көріп тұрған жоқпын. Әркім өзіме де индивидуальный деп айттым. Тағы бір рет қайталап кетейін. Бірақ сіз кішкене деген сізге бір сыйластық көрмей тұрмын деп отырсыз. Ол сіздердің қатыстарыңыз жоқ ол жерде. Ол жерде сіздердің қатыстарыңыз жоқ. Жоқ, біз мына жерде деген мынандай ара қатынастың ба құрылып кеткеніне мен жол бергім келіп отырған жоқ. Өйткені сырт көзден солай көрдім. Жоқ, ол сырт көзден қарағанда. Ботажан, ара қатынастың. Ара қатынастың құртылып кетуіне жол бергің келмесе, кеше құрбыңның қасынан кетпей, әрдайым соның қасында жүрген Даниярға тоқта деп айту керек еді. Сол жерде ақылыңды айту керек еді, құрбыңа да айту керек еді. Даниярдың қазір танысып жүрген жан бар бір. Бір-бірлеріңе қатты жақындамасаңыздар екен деген сияқты. Иә, дұрыс айтасыз, женская солидарность деген бар. Өзіңнің ұнататын сөзің, мысалға, түсінігің сол кезде тоқтату керек еді. Жоқ, ол кезде егер бір-біріне ұнап қалып жатса, кенженің үйінде ұнап қалатын еді, ары қарата сөйлесіп кетер еді. Олар бір-бірін таниды, бір-бірін таныған, о, қалайсың деген сияқты, бір-біріне брателла, бірдеме, батырханжық деп өздері приколдары болды да, солай сөйлесіп отыр. Бірақ қыз жігіт ретінде бір-біріне деген мынандай подход жасау деген болған жоқ. Құрт көзден солай көрініп тұрған шығар. Қалай түсіндірсек болады, қыз жігіт ретінде бір-біріне ғашық болып жатыр деген күдік те күмән де жоқ. Бұл жерде жалпы менімен таныса келе бұндай әрекеттерге бармау керек. Мүлдем, ешқандай. Деген түсінігі бар қыздың. Сондай ұстанымы бар. Сен мысалы өзіңнің бір ұстанымдарың бар ғой, талаптарың. Және неге ол талапты қойдың деп ешкім сұрай алмайды ғой сенен. Тура сол сияқты Мөлдірдің де өзінің сондай талабы бар. Және сол талапқа осы жолы Данияр сай келмейтінін түсінді. Жақ мырза, мен оның бәрін түсініп отырмын. Бірақ менен Камила сұрады. Мына жігіт ішкімен таныс, жігіт қызы бар ма деген сияқты. Камила айттым, айттым. Оның үміткері бар. Менде, кстати, менде телефонымда видео бар. Бай күліп атты да, маған тұр-тұрлеп жатады. Ей, мен үміткерім бар деген менде даже видео бар. Дәлел ретінде сізге көрсете аламын. Айғайлап тұр. Мен үміткерім түсінбей қалмасын деген видео бар ол. Данияр, өзің сұрай етейінші, мен ұқпадым, мен қандай іс әрекетім, что тебя именно задело? Я ее там біреуді құшақтадым ба, білмеймін. Что не болды айтшы? Оны мен ғана емес, бәріміз байқап жатырмыз ғой. Бүкіл адамдар жазып жатыр маған, даже... Жоқ, ол мәселе адамдарда емес қой, мәселе сен отношениеңді айтамын. Маған ондай неприятно. Жоқ, сұрап отырғаны, нақтылап айтыңызшы, болашақта мүмкін сабақ болар, қайталамайын деген сияқты. Любой қыз баласына ондай неприятно болады. Сен билеп жатсың. Ондай деген. Мен де өтіп айтқан болатынмын. Прямой эфирде екеуміз отырған кезде де ботаға қосады. Мен айтқанмын, я бота ұнайды адам сияқты деп. Бірге отырады, қосылса баяғыда қосылып кететін еді деп. Ол жағын мен қызғанбаймын деп прямой эфирде де айттым да. Тікелей эфирде екеуміз отырған кезде. Ол жақты мен ботаны қызғанып жатқан жоқпын, или ана қызды қызғанып жатқан жоқпын. Ондай мағынада емес. Сен өзің ондай іс әрекетті допускать етесің. Қандай іс әрекет айтшы маған? Мен солай істесем саған приятно ма? Флиртовать етіп, басқа қызбен сөйлесіп, ол менің ойымша, ол напрямую флирт. Иә. Ол флирт. Сен көзбе көз жанында отырсың. Қалай айтсын?
сырт көзге солай көрінеді. И менің де, мен ол жерде болған жоқ, бірақ мен сырт көзге солай көрінеді. Шыны сырт көзге солай көрініп қалған жар, себебі кеше менің туған күнімде организатор дейді, бәрін бастарын жинап, мен төрде отырғаннан кейін Данияр менің жанымда отырды. Қандай заказ керек, не керек деген сияқты. И тек қана қатысушылар болғаннан кейін менің құрбым сырттан келді. Ол құрбым қатысушылардың ортасына кіре алмайды ғой. И менің жанымда отырды. Сол себепті біз үшеуміз отырдық. Содан бірге ғана отырған адамдар ғана бірге қимылдайды ма? Сонда бүкіл жаңағы тұрған кезде де отырған жарайды, бір бөлек. Данияр өзі айтып кетті. Нұреке қайтадан тұрды. Ән айтасың ба не? Ән айтсам ба деп тұрмын. Жүрегімдегі әнімді. Жоқ, былай ғой, негізі Данияр, сен дым жақсы үміткерің бар, заманауи көзі ашық. Сен басқа бір қыздарға көңіл бөліп жүрсің да. Негізі ол дұрыс емес. Мөлдірдің маған ұстамдылығы, өз-өзін ұстауы, қарапайым. Жоқ, әр мәселені жай шешеттіш, біз сияқты жындан кетпей сол айттым маған. Менде де бір ой келіп тұрды осы жерде, бірақ мен бірінші келген күннен бастап мен көзіме түсті бұл қыз. Өзім жылы лебізін білдіріп танысып көрсем. Жоқ, енді ондайға ренжімеңіздер, бірақ Мөлдірдің өзіне байланысты. Маған сізге лично айтып жатқан жоқ, сіздің бетіңіз сізге деп. Кез келген осы жақта отырған адам сөз айтып, сөйлесіп көрейік десе, мен таныспаймын ешкіммен. Мен бір адам таңдап танысуға келдім. Болды. Сіз сол адамдан бас тартып тұрсыз ғой бүгін. Иә, это не обозначает, мен бәрімен сөйлесе беруім керек деген. Сөйлесіп танысқа көруге болмайды ма? Жоқ. Енді иә, сен еркек ретінде, жігіт ретінде өзіңнің ұсынысыңды білдірдің, бірақ қыз айтады, менің ниетім жоқ дейді басқа бір жігітпен танысуға. Данияр деп келдім, бәлкім Данияр деп кетем дейді. Қызық екен, бірақ Мөлдірге шамына тиген, кәдімгідей ренжіткен нақты Даниярдың қай әрекеті болды? Туған күнде не болды? Жарнамадан кейін көреміз, алыстамаңыз. Мөлдір, Сайфин Даниярдың үміткері ортаға шықты. Менің талаптарыма сай емес деп таныстықты тоқтатты. Оның себебін ары қарай талқылағысы да келген жоқ. Бір айтқаны, айтарымды айттым, бірақ осы жағдай орын алмастан бұрын Даниярға арнайы алған, өзі де білет, бір сыйлығым бар еді дейді. Соны тапсырып кетейін, менде қалғаны бір түрлі болар. Бірақ деп студиядан кетті. Иә, Нұрланды да түсінем, өзінің талғамынан шыққан қызды көргеннен кейін өзі де үміткер болуға тырысты. Бірақ енді Мөлдірдің таңдауы саған түскен жоқ. Бұл жақсы да емес, жаман да емес. Бірақ Данияр, енді өзің түсінетін шығарсың, неге дәл осы сыйлық. Өздерің де сөйлесіпсіңдер бұл жайлы. Менде қалғаны бір түрлі болар деп студиядан шығып кетті. Және маған бір өкінішті болып тұр. Тым жақсы қыз еді, өте сондай тәрбиелі, сыпайы, инабатты бала. Жалпы енді басқа не керек өзі? Жоқ, дұрыс ол, әрбір адам айтты ғой. Енді дұрыс, мен ойымша енді ештеңке артық істеген жоқпын мен. Жалпы иә, мүмкін сөйлестік, андай құшақтасатын әңгіме болған жоқ. Бірақ та көзқарас, енді мүмкін әрбір адам көзқарасы басқандай ғой, солай көрін қалған шығар оған. Өзін таңдау өзінде енді. Тағы неме, ақталатындай жағдай деп ойламаймын мен енді. Мен дұрыстап түсіндірем, мен ойын өзгертем деген ниет жоқ па? Жоқ, енді жалпы Шахкер мырза, Мөлдірге мен де айта кетсем, өте керемет жан. Андай адамгершілігі, өмірге деген көзқарасы, тәрбиесі, ата-анасына үлкен алғысын білдірем. Бірақ та андай болады ғой, жүрекке әмір жүрмейді деген. Мөлдірде тек қана мен шын айтқанда досты, керемет дос қана көрдім. Сол себепті кеше туған күнде осындай жағдай орын алған шығар мүмкін. Жоқ, жалпы кеше орын алғанда ештеңке мен енді жаман қылмыс жасаған жоқпын деп ойлаймын енді. Түсінікті, орныңа жайғаса ғой.
Бота, осы жағдайда, белгілі бір дәрежеде, сенің де ықпалын тигенін ойламайсың ба? Сол, бір түрлі жаман болып отырым. Туған күнімнен кейін осындай бір жақсы таныстық тоқтап қалғанына өзім кінәлі сезініп отқан сияқтымын кішкене. Солай ғой, бірақ қызығы дей келе танысқысы келетін үміткерлер әлі де бар. Шымылдық жабылсын! Және неге бұлай айттым? Кімге келді екен үміткер? Мен досым Алтайға. Кімге? Айтса шарыжы. Кетші тұр, башқа да отқан адамға келді. Мұсаға? Аха. Бота? Даниярға келсін. Даниярға келсін дейді. Құрбыңды шақырмайсың бұнды? Жоқ, енді Даниар шақырайма де. Жоқ, сезім болса Даниярдың. Айтып отырмын, екінші кездесу деп. Екінші кездесу. Құрбысын шақырсын ба? Жоқ. Жоқ. Жігіт қой айтар еді ғой, құрбыңды шақырсын деп, өзі айтар еді ғой, құрбыңына апарып деп. Өзім айтшым, я, өзі айтар еді. Айтшым мен. Мен ойлаймын, Даниар өзіне не керектігін біледі ғой. Енді мен айтатын, кімге келеді деп ойлайтын болса, мен ойлаймын, Райымбекке келеді деп. Райымбекке келген сияқты көп болды шықпаған адам. Жарайды, жауабын экраннан көреміз. Мұса, қиналып шықтың ғой ортаға? Мен батарейкан мотордау деймін, жүр әселеді. Мен атынып көрекім айтқандай. Кешімді сұрайын. Қалжыңсыз сұрасақ ше? Қалжыңсыз сұрасам, таңға дейін ұйықтамаған едім дұрыс. Содан кейін жаңа көңіл күймен отырдым да, сонымен аяқ жағына келді кішкене шаршауым шықты ау деймін. Ол жарайды, дұрыс қой, бірақ енді қазір үміткер сыртта көріп отыр, ренжіп қалады деп ойламайсың ба? Мен келіп едім, бірақ Мұса мүлдем көңілсіз шықты ортаға деп. Егер де шын мен танитын біліп келген адам болса, менің осындай көңіл күйіме де, анандай көңіл күйіме де дайын адам келеді деп ойлаймын. Сондықтан. Бірақ жаңағы әңгімені естігеннен кейін Рай қайтып кеткен жоқ па деп ойлаймын да, жалпы Айда мен танысқым келді, жаңағы Талғаттың үміткерімен танысқым келді деген сияқты. Бірақ енді соны түсіндіруге дайын бол. Үміткер демек келді. Қарсы аламыз ба? Қалай қарсы аламыз? Бұл үміткер сендерге бірдеме жасап қойды ма? Қарсы аламыз ба? Үміткер ортаға келсін. Қош келдіңіз. Қош келдік. Есіміңіз? Гүлназик. Гүлназик. О, не деген ерекше есім. Жасыңыз нешеде, Гүлназик? 26-та. 26-та қайдан келдіңіз? Осы Алматыдан. Алматыда. Жоқ, негізі Шардаран күні. А, негізі Шардарада туғансыз? Шардарада. Алматыда неше жыл болып тұрып жатқаныңызға? Примерно 8 жыл. О, біраз уақыт болыпты, иә. Ата-анаңыз осында ма, сол жақта ма? Сол жақта. Сол жақта. Бұнда кіммен тұрасыз? Туыстарыммен тұрамын. Туыстарыңызбен жұмыс жасайсыз ба? Иә, жұмыс жасаймын. Мұғалімсіз бе? Иә, солай десе болады. Қандай пән? Химия. Мәссаған! Химия пәнінен. Мә, мектепте түсінбей кеткен, бірақ сол пәнім химия болатын. Білмеймін неге екенін. Сіз мектепте сабақ бересіз бе? Университетте. А, университетте, жоғарғы оқу орнында. Жоғарғы оқу орнында. Білмеймін енді. Жоғарғы оқу орнына химия пәнін зерттеуге барған адамдардың бәрі түсінеді деп ойлаймын химияны. Ол таңдау ғой өйткені. Бірақ сіздің таңдауыңыз Мұсаға түсіпті. Не себепті? Не себепті дейсіз ба? Сымбатты, ақылды, и мен талғамыма сәйкес келетін. Керемет, а сіздің талғамыңыз қандай? Мына жақта Мария айтады, Мұсаны неге таңдадыңыз десе, химия сияқты қиын ол дейді. Расында, иә, сондай. Бірақ реакцияға тез түсетін сияқты. Бүгінгі бүкіл. Рахмет. Сонымен талғамыңыз қандай? Сонымен талғамынан шығады дедіңіз ғой. Гүлназик. Ау.
Талғамнан шығады дедіңіз. Сымбатты, ақылды, жауапкершілігі бар, сосын еңбек қор, ма? Еңбек сүйгіш жігіт екен көрініп тұрды. Еңбек қорлығы, дәл тапқансыз, дәл тапқансыз. Жарайды, таныстыққа кезек берейік. Мұса, 26-да Гүлназик Шардарадан жерлес. Сенің жауапкершілігін сонымен қатар еңбек қорлығын ұнапты. Өзі ұстаз. Қош келдің, Гүлә дейбенеше? Жоқ, Гүлназик деп айтсаңыз. Жоқ, Гүлназик дейді. Бәрі Гүлә деймін ғой ертең. Қош келдің, жалпы руың кім болады? Кіші жүз жаппас. Шардараның қай жерінен? Ау? Шардараның қай жерінен келдіңдер? Ар жағында Көксу. Ар жағынан? Көксу. Көксу деген жер. Көксу, Көксу. Болды, болды, түсіндім. Естілмей отыр ма? Қаттырақ сөйлеңіз. Хорошо. Отбасыда қанша адамсыңдар? Үйдегілер біле ма жалпы осында келгеніңді? Иә, айттым. Үйде төрт ағайындымыз. Мен үйдің үлкенімін. Менен кейін екі інім, сестренкам бар. Ой, керемет. Мен қаншалықты білем деп ойлайсың? Білмеймін, осы эфир арқылы көрдім, примерно бір айда. Біздің ойларымыз ұқсайтын сияқты болды, сөйтіп жақынырақ танысып көруге шешім қабылдадым. Біздің бойларымыз дейсің ба? Ойларымыз. Ойларымыз, е? Иә, ойлау неміз сәйкес келетін сияқты болды да маған. Сөйтіп жақынырақ танысып көрейін деп ойладым. Өте керемет, батыл қадам, рахмет үлкен. Творчествоға жалпы көзқарасың немесе өзің қатысың бар ма? Иә, мен ән айтқан жақсы көрем. Ән айтқанды жақсы көрем болғанда сахнаға шығасыз ба? Той томалаққа? Жоқ әлде ол жеке? Жоқ әлде шықпайым, бірақ дұрше мен әншімін деген ба? Ән айтқан жақсы көрем маған. Творчество ұнайды негіз. Енді өзім үшін ән айтқанды және ән тыңдағанды жақсы көрем. Жақсы, өте керемет. Мынандай енді, мына жақтағы көп жігіттердің, жалпы қыздардың негіз бұрыннан сондай мені не дейді? Жоқ, бабник дейді ғой. Сондай көп көреді негізі, сондай көп көреді. Қызғымар, көрсе қызар дейді ма, жалпы сондай көп көреді. Жалпы мен ортама байланысты, менің характерім андайды. Барлығы мен жақсы араласып кетем, жігіттер, қыздар болсын, қалжыңдап солай жүргенді ұнатам. Сен оны қалай қабылдайсың? Сенде сол көрсе қызарлыққа? Жақсы қабылдаймын. Негізі адам общительный болған дұрыс деп есептеймін өзім. Көпшіл, көпшіл. Көпшіл болған, иә, дұрыс деп есептеймін. Керемет, керемет. Ау, Бота, не дейсің? Мысаға айтайыншы, сіз қалай жоны жақсы қабылдаймын деп отырсыз, иә? Сіз бүгін уақытыңызды арнап, Мұсаға келіп, Мұсамен танысам деп осы жерге батыл қадам жасап отырсыз. Жаңа ғана Мұсамыз деген рекламада айдан жаңа қайттан барып отырсың. Неге қайттан барып, қайттан сөйлесіп отырсың енді, Мұса? Сендерге дым қатысы жоқ. Жоқ, қатысы бар не, қатысы жоқ не, саған үміткер келіп отыр. Сені жаңа айттың, үміткерім күтем деп. Ол әңгіме тақырып жабылды, иә? Неге қайттан барып сөйлесіп отырсың? Енді мен үміткермен таныстық жалғастырып барып, Айдамен қол ұстасып немесе әңгімелесіп отырсам, сол кезде айтсам болады. Жоқ, мен сізге сұрақ қояйыншы, осындай жігітпен қалай ары қарай танысасыз? Қандай осындай? Қалай осылай, мен бағанан бері не айтып отырмын? Мен саған қазір айтып отырмын, қара. Егер маған Гүлназик келіп, мен таныстықты жалғастырып, сосын барып Айдамен қол ұстасып немесе ана жерде әңгімелесіп отыратын болсам, сенің Айдада деген көңілің бар. Ұнатасың, ұнатпасаң жанына барып сөйлеспейсің. Қалай үміткер күтіп отырсың, мен соны сұрап отырмын. Ой Алла, мен ішіме кіріп шыққаннан барлығы бар ғой, кәдімгідей. Мен үшін жауап береді. Дау Нұрәлі. Болды, мысалы тиіспек ашуланып отыр, өзі әзер шыдап отыр. Мынандай мәселе, шынайы кәдімгідей Айдаға болсын, үміткерлерге болсын, өзі мойындады ғой оны. Сыртынан емес, кәдімгідей барып таныстықтарын қалай жалғасам ба, дәлші тоқтай ма? Иә, жалғасады деген екен, болды, қойды. Сыртынан жазып, артынан бірдеңе жасап жүрген жоқ ештеңені. Сол себептен де сол нәрсені, бұларға сол нәрсе керек негізі, бұл қыздарға бәріне. Мұса енді көзге түсетін жігіт болғаннан кейін, қарамағаннан кейін бұларға, содан кейін былай бүйірінен былай-былай тиіседі да жындығылғысы келеді негізінде. Ботаны бегзеп отырсың ба? Енді мәселе дәл сондай болып тұр ғой. Бірақ қазір көңіл күйі ондай, ешқандай сізге ешқандай бір кесір жоқ. Сол себептен де танысуға, бұл негізі жігітке мен осы жердегі емес, кәдімгідей бір нағыз өзінің бір талаптарына сай қазақи тәртібімен барлығымен жүретін Нұрәли деді негізі. Тосы жаныма күтемін да. Вот поэтому тискен сөздерге, қыстырма сөздерге бір ашуланып атса, сенің сөздерің қыстырма сөз болып отыр ғой, мен алып қыстырып отырмын. Желтірмаса шөптің басы қозғалмайды дегенде бар ғой, Бота. Қоя қойшы микрофонды. Мәссаған Ботаны бұл жерде Мұсаға ғашық болып қойды. Неге? Перестань, все, не позорься. Я знаю, ты любишь позориться до конца, как ты говорила. Но хватит. Неге мынау тақырыптарға
жалғастырып кетті. Үндемеш қазір просто. Шынымен де. Енді жығылғанға жұдырық болмайды. Айда есіммен басталған әңгіме неге Бота есіммен жалғасып жатыр? Гүлназық қайда? Шымылдық ашылама. Жарнамадан кейін алыстамаңыздар. Әңгіменің арасына білмейм, Бота араласып кетіп жатыр ма, Мұсаны ұнатады деп жатқан сияқты ма қатысушылар білмейм. Құндыздың айтар сөзі бар еді, Құндыз айта бар. Мен қайда қалдым? Ботаға өйтіп жалмай қойыңыздар, Ботаға мен де келісемін. Негізінде енді Мұса осы жерде отырып, мен бірінші рет естіген сөзді айтты ғой, тауық махаббат деп. Өзіңдікі тауық махаббат емес па? Және де мен қазір Үміткер ханымға сұрақ қояйыншы. Осылай сіздің алдыңызда ғана бір 2-3 минут бұрын ғана ғой енді. Сіз шықпас бұрын 2-3 минут бұрын ғана үйістіп басқа қызға сезімін білдіріп отқан жігіт және де Талғаттың Үміткеріне. Сізбен жүріп, сізбен сөйлесіп жүріп таныстық барысында басқаға білдіреді деп ойламайсыз, қорықпайсыз ба ондай нәрсе? Байқадыңыз ғой, андай асырлап сілтілеп жүріп сезім білдіріп отырған деген сияқты. Ондай нәрсе болмаған. Просто барып сұраған ғой. Негізінде ұнату мен қызығушылықтың айырмашылығы бар. Мұса, егер қызығушылығың болса, қызығушылығым болды деп айт. Ұнатсаң кәдімгідей ұнатамын деп айт. Өйткені ұнатқан адам бірден сезімін мұрта қоймайды ғой. Сен сезімің қаншалықты тұрақты онда. Егер де қазір Аиданы ұнатып жүріп, одан кейін басқа бір әдемі үміткер келіп соған ауысып кетсең, онда сенікі уақытша қызығушылық болды деген сөз. Жауап тыңдайық. Енді қара, тауық махаббат деген тақырыпты мен ол кезде не үшін айттым? Мына жерде бет алды жұп болып басталды. Шық беткен қатысушыларымыз әртүрлі пранк жасаймын деп артынан бірінен кейін бірі арамызда өз екі жұп пайда болды ма үш жұп па пайда болды ғой жерден бір бірімізге қарай вот сол кезде тауық махаббат деген тақырып шығарылған ал енді Аида мен тақырып ол осыдан екі немесе үш апта алдын мен оны өзіне барып айттым өзіме жауабымды алған қызығушылық ол кезде ол тауық махаббат емес жұп болып немесе танысып көріп екеуміздің арамызда ондай әңгіме болған жоқ сен асыра сілтеп отырсыңдар жаңа ғана күліп отырдың да тақырыпты толық білмей жатып барлығың аха неғып жатсың да осымен екінші рет көзім жетіп отыр да жалпы ештеңенің байыбына бармай жатып бергі жағын көріп мәселенің ар жағын толық білмей зерттемей жатып біреуді үстінен басып таптағанға біз шебер халық екенбіз оның ішінде өзім де бармын оны сіздерге барлықтарыңызға топырақ шауып отқан жоқпын бірақ мен айттыңдар до конца тыңдаңдар деген тыңдаған жоқсыңдар бірақ барлығың күлдіңдер мен соған тағы да кішкене ішім тырнап отырмын бауырым деп барлығыңмен сәлем түзу бірдей бірақ ренжіп қалдың сөзіңе Мұса бұл тиет брат мен ренжімеймін жігіт ренжімейді просто өзіме түртіп алдым да просто нәтиже шығардым дейсіз иә сондықтан бұл шымылдықтың ашылуына кедергі ма ешқандай кедергі жасамайды ешқандай мен ашамыз әр істеген ісіме өзім жауап беремін шымылдық ашылсын иә ашылсын онда Нәзік, саламатсыз ба? Мен де сізді бірінші рет көріп отырмын. Мұса да сізді бірінші рет көріп отыр. Ал енді алғашқы әсер? Жақсы. Жақсы. Сізге жақсы болса болды. Да? Көңіл-күй жалпы менің аурам сізге әсер еткен жоқ деп ойлаймын. Көңіл-күй ме? Жоқ, мен настроением өзімде. Әсер етпейді ештеңе. Керемет, керемет. Бұл өте маңызды. Өйткені қазір Мұса кәдімгі ашу үстінде. Ашуланып тұр. Ашу сөйлеуі мүмкін. Не болды, Бота? Мен де ашу үстіндемін. Кімге? Кенжеге не обоснованный әңгімені айтып қойды, басын бастап қойды, ары қарата үндемей отыр. Олай айтатын болса, сразу айта сал. Нені меңзедің? Соңына дейін айтайын ба, немене не дегің келіп отыр маған, айтшы түсіндіріп. Нені түсінбей қалдың, не батты сенің жаныңа? Мен айта кетейінші, алдында деген... Нұрали жалпы жалпылама айтып кетті қыздар тарапынан, бірақ ішінен ерекше бөлініп шыққан сен ғана. Сосын қайта-қайта үш рет сұрадың. Мен неге үйтіп айттың Нұрали, неге үйтіп айттың Нұрали, неге үйтіп айттың Нұрали деп үш рет сұрадың. Мен сосын айттым саған. Сенің жаңа қағидаң бар. Никогда не сдавайся, но позорься до конца деп. Қазір енді ондай болмаса да ойынан шығар. Мүлдем тақырыпқа сәйкес келіп айтып отқан жоқсың. Маған айттың, сенің өзің көңілің бар ғой, Мұсада деген сияқты келтіріп отырсың да. Нұралидің аузынан шыққан жоқ ондай әңгіме.
Шахкерім Мырза ғана айтты, типа, ботан меңзеп отырсың ба деген сияқты, сен соны іліп алдың да, значит, про меня деген сияқты қылып, өз алдыңа кіріп кеттің, сезігі бар секрет деп. Мен де солай түсіндім. Біз де солай түсіндік, сен не айтып отырсың, Кенже? Жоқ, менің түсінгенім былай болды. Рас менде ботаны меңзеп отырсың ба деген кезде Нұрали енді солай болып тұр ғой деп растады. Одан кейін бота қайта-қайта Нұраліден қазбалап сұрай бергеннен кейін Кенже бірдеңені білген. Енді бір жасырғаның бар ма не ол? Сосын сен үндемей ақ қойшы деді, ары қарай қазбалама, айтпесе басқа бір нәрселер ашылып кетеді. Мен алдында да қыздарды бір жақтап, қыздар, басқан қыздар неге көрінбей жатыр дегенде, бұл да көре алмаушылықты тағы сұлайшықты. Достар, достар, бізде эфирлік уақыт шектеулі, 2 минут қана қалды. Енді жігіт сері жігіт, талай қыздардың көзі түседі. Бұл жігіттің де талай қыздарға көзі түседі. Жаулап алуыңыз керек көңілін. Сондықтан таныстық жалғасады ғой, иә? Иә, танысамыз. Таныстық жалғасады екен, ендеше Гүлназик пен Мұсаның таныстығы қалай болады? Жалпы, біздің студияда талай аяқталмаған таныстықтар бар, солардың барлығының нәтижесін ертең сағат 15:30 НТК арнасында көретін боламыз. НТК арнасын қосудың